Құрметті көрермендер, ертеде қазақ халқы үшін шай беру дәстүрі ерекше мәнге ие болған және шай берудің бірқатар түрі болыпты. Бұл туралы марқұм этнограф, жазушы Сейіт Кенже Ахметұлы қазақ халқының салт дәстүрлері атты кітабында жазған. Негізгі қазақтардың шай беру дәстүрінің кейбір түрі еліміздің кей өңірлерінде қазір де бар. Алайда олардың мән-мағынасы мен мақсаты туралы білетіндер аз. Адам өмірінде қуанышты да, қайғылы да жағдайлар болады. Басына іс түскенде, тұрмыста кездесетін қиын жағдайда, ренішті, күйінішті кездерде адамдар бір-біріне көңіл білдіріп, қиыншылыққа ортақтасып, ақыл кеңес береді. Ашулы сәтте басу айтады. Міне осындай кездерде ауылы аралас ағайын туыс көңіл білдіріп, дастархан жайған. Аталған жағдайларда жайылған дастархан көңіл шай деп аталған. Көңіл білдіру жоғарғыдай, ал көңіл айту қазалы жағдайда қолданылатын ғұрып. Сіздердің алдарыңызда келін қолынан шай ішу дәстүрін көрінісін тамашалаңыздар. Апа, үйге қонақтар келеді. Ой, мана көрші көрем құдағылар. Келін қолынан шай ішеміз келеміз демеді. Сол кісілер ғой келіп қап. Кіріңіздер. Құдағай қалғылай, аман сау бақсын. Балашар аман сау шүкір. Сәлемәтсіз бәжім. Көрші қауым қалай. Аман сау бақсын. Ой, рахмет. Қалайсыңдар, ел аман? Аман сен сол сендердің қуаныштарыңды Ой, рахмет, ниеттерге рахмет. елінің қолынан шай ішейік деп Келін міне осы. бақытты бол. Алла аман ба? Құдағайын аман. Балдар аман. Aman. Şükür Құдайға бәрі аман. Сәлем айтып жатыр. Сәлемет болсын. Балдарым болсын айтайын. Заманымыз тегіс бол болсын. Тойымыз көп болсын, қазақтың салт дәстүрлері көп қайтыр. Рахмет, құрметтеп келгендеріне, келінмен, жас баламның соңына шай ішіндер сыйлағандарға рахмет. Ертеде осындай шайға қазақтар ерте кезде жұмыс басталғанда, жұмыс біткесін, бір-бірінің үйіне шақырып, осындай шай береді екен. Ол шай күзем шай деп аталады екен, күздігіні болғасын. Сол бір-бірмен ауыл жиналып, бір-бірмен танысып, көрісіп, бір-бірмен амандасып, қал-жайын біліп, сол осы күзем шай жастарға да өнер үйретеді екен. Өйткені жастардың есінде қалсын, осылай іс біткенде, адамдар демалуға шыққанда осындай шай береді екен. Күзем шай аталады екен. Құдайымыздан алыстаймыздар. Әйтеуір енді біздің қазақтың салт дәстүрі осы жастарға үлгі өнеге болсын деген ғой. Құдағай сіздің айтуыңыз жөн. Мынау қазақтың қай салт дәстүрі болмасын, әйтеуір басы болсын, бір-бірінің көңілін сұрауы ғой. Құдағай сіздің айтқаны дұрыс әдемі. Шаяр отырыңыздар. Келінді айтып отыр керек қой. Бұрын қазақтар шаруа адам болды. Мал ұстайды деді, қазір әйел ұстайды ғой. Сол күздігіні мал келгенде, отырғанда, малдарды жиғанда қой қырқатын еді. Қой қырққанда көршілерді шақырамыз. Содан кейін сиыр бұзаулайды. Оған біз шақырамыз, асасы көршілерді шақырып, шашу шай дейді. Сол шашу шайға шақыратын еді. Сондай болды, сондай бір дәстүр бар бізде қазақтарда. Ол шашу шай дейді. Үлкен бір үме салғандар, іс болады. Сонда да көршілер шақырып, туыстар келетін, сонда бәрі қосылып, сондай бір үлкен дәстүр шашу шайға шақырады. Қазақтың шайы, әртүрлі шайлары бар.
Мектеп сатқанда аналарынан үйрен, құлақ қағыс болып үйрене берді. Қазақтың сайлары, салт дәстүрі әртүрлі көп қой. Bizim tiyatro şeylerin burada borumuz bir zamanda kastırma saldırısında. Кейбір жігітпен қыз ата-ананың тектінсіз қашып кетеді. Сондайда деген енді ата-ананың алдына барып кешірім сұрауға барғанда 3-4 адамды билестіріп қыздың үйіне барып ата-ананың аяғына жата алып кешірім сұрап сыйлықтарын алып келіп береді. Осындай сәтті шайдың үстінде бірінен араласқанда қойып, ренжісіп қойып, татуласады. Сондай шай, тәтті шай деп атайды. Осындай тәтті шайға бәрін қояды столдың дастарханның басында. Сондай бір-бірімен араласу үшін осындай тәтті шай деп Шай Я әжеде бұрын тек қана көңілді кештерде бір-біріміздің тойларымызда ғана шай ішпей адам қайтқанда да аруақтарға бағыштап сол аруақтарға бағыштап әр жұма сайын қапына дейін бейсенбі жұма шайларын беріп отырған ол жұма шайға туған туыстандары жақын келіп отырған және де көңіл айта алмай айтуға үлгермей қалған адамдар да келіп сол жұма шайдан әруаққа дұға бағыштап сол ішіп адам болғасын басына қуанышта, қайғыда, сыйлықта болады. Шай ішімізді мынау келінге бата бермесеңіз де біріміз. Бақтарасының қыдырдар, оңғашында да жақынға береке берсін, белінде саққан тек қана жақсылыққа жайылсын. Мынау келініңіз судай батыр, тастай сіңір, сізге жақсылық әкелсін, әрқашанда осы жақсылықпен ғана кездесейік. Келіннің қолынан шай ішейік. Осымен көңіл шай атты бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Сау саламат болыңыздар.